Жалғасады. Қазір бізде, достар, геометрия. Ұйықтап жатыр мынаның барлығы. Ей, тоқтай, ұйықтады. Дискоймен кетеді, иә, черный. Иә, бізде қазір геометрия. Ұйықтап жатыр бәрі. Мына жақта Серік. Серік болмаған. Серік. Серік. Қайырлы таң. Доброе утро. Доброе утро, мои зайчашки. Серік, бүйтіп. Доброе утро, мои зайчики. Доброе утро, мои зайчики. Біз болса отырмыз. Қаныр сабақ оқымайды, біз ақылды. Біз сабақ оқып отырмыз. Ертең автомат аламыз. Дым дым сауық. Не жасын, көрсетші. Міне. Ойбай. Өткен лекцияда істейді. Менде о да жоқ қой, бірақ. Иә. Тұрып алып бесте. Не беремін? Бірінші сабақ ұйықтадым, екінші сабақ лекция жазамын деп ойлап едім. Мә, десе. Ұйқы бастар. Жоқ, сенікіне түсіріп тұрмын. Сенікіне түсіріп, өзімдікіне емес. Кесірбек Робби. Кішкене балаға ұқсайды бар ғой. Сағат 9-дан 14 кетті. Біздің неше минуттан кейін сабақ бітеді? Бүгін еще бізде суббота. Бізде наконец-то сабақ бітті. Қазір жиналып жатырмыз. Короче, қазір біз общагаға баратын боламыз. Бізді кіргізетін алар. Бізде бүгін өте важный күн еще. Бүгін бізде расширка болады. Мен әдемі көрсететін камерамен. Сен так әдемісің ғой. Токсик, токсик, токсик. Әсет токсик. Қазір общагаға бір бала қылып кіреміз. Мыналар. Сосын Мыналар. істеймін. Өтірік пропуск. Ей, міне менде официально. Менікі өзімдікі. Бұлар неофициально кірейін деп жатыр. Менде Анда сен болса жоқ. қайдан білесің, сен подписчигің ана вахтерша болса ше? Алдындағы ұқсап. Ема, Көріп қойып сосын мен шығардым. ема, иә. Болды, бізде влог жалғасады. Қазір общагаға кіргенде сіздерге көрсетемін қалай кіргенімді. Кірсе емес де. Короче, қазір осындай алдық. Потом мынандай алдық. Тәттілер алдық. Потом бізге дада алды. Общагаға барып шай ішеміз, тамақ ішеміз. Бізде қазір общагаға кіру операциясы. Мама, ама криминал. Біз Духа екеуміз кіріп жатырық. Хочется. Точно кірсе? Ұйықтап жатыр ма? Короче, мынау бізде 408, Саби мен Гүлшидің комнатасы. Мен қазір ашамын енді. Олар қазір келеді. Может, мынау қалай ашады? А, ой, простите. Е, мен аша алмай қойдым есікті. Ашылмай қойды ғой. Мына жақта ашып тұрмын ғой, жынды ұқсап. Мына жақта Қыздар тұрады ғой. сөйтсе, басқа қыздар ашып тұр ғой есікті. Взломали етіп қандай болып қалдым ғой. Мынаны қараңдар. Ашылды, достар. Привет! Ура! Біздің комната популярная. Қазір обзор болады комнатаға. Мен уже қыздардың бөлмесінде жатырмын. Гуччидің төсегінде. И қазір бұлар не істеп жатқанын көрсетсем сіздерге. Общагадағы өмірлері қандай. Баста. Мынау келді. Сен не үшін келдің? Ладно. Сәлем, достар. Қазір мен сіздерге общагаға обзор көрсететін боламын. Бізде обзор болып жатыр. Комнатаны пока көрсетпей тұрды, жинақ обзор көрсетеміз. Мен де барайын ба? Жүре бер. Ей, мен аяқ киім киейін да, мен. Ана тапочка кие берейін ба? Мынаны, мынаны кигім келіп тұр. Күшті. В общем, біз 408 деген комнатада тұрамыз. Жүріңіздер, достар. Мен макарон пісірейін жатырмын. Пісірейін. Қысырайын. Пісірейін деп жатырмын деші. Бұл қыз Өскеменнен, иә, сен? Иә. Вау. Плиталарымыз. Бізде еще микроволновка бар. Что там? Что там? Не? Менде үйде тоже бар. Үйде, үйде бәрімізде бар. Бірінші рет общагада. Мықты жылытамыз. Cooking, сосын room tour. Сіздерге контент, достар. Завтра холодильник. Достар, егер осы видеоның астына 2000 лайк жинасаңдар. Бас қоятындар бар ма? Типа, это мое деп. Алмаңдар. Пышақ алып келші. Не болды, не болды? Сенсация. Не болып жатыр? Алып кетті. Томатымыз жоқ. Нема? Томаттарын ұрлап алып кетті. Ойлашы, ноп новый. Вообще ашпағанбыз. Короче, томат жоғалтып жатыр, достар. Біреудікі ғой. Жоқ, новый вообще ашылмаған. Не, сендер түсінді, осындай алдың ба енді? Осы, осы, осы. Точно ма? Я білемін, білемін. А, ютубқа кетіп бара жатыр ана. Новый емес пе? Или новый? Өтіп соға салады. Новый, да? Қарашы, Иә, новый. новый, новый, новый. Новый, новый. Онда осы біздікі. Қазір біз енді Мен саған бір сұрақ. Айста. Достар, біз қазір ұлдардың комнатасына кіретін боламыз. Комната под номером 404. Нас встречает ванная. На. И Кто-то туалет. есть. Спасибо. Не істеп жатыр аналар? Нормально ма? Джиги, джиги. Аба, қызыл пышақ сендерде ма? Олардың комнатасына кірген жоқпыз, просто жаман деп қылып жатыр. Иә, пышақ жоқ. Сен ма? Қандай билет екен? Бэнг, бэнг. О, бэнг, бэнг. Қай еді? Мынау кетті. Сосын аяқпен. Кетті. Оп, оп. Все, бізде репетиция. Енді бізде Асик. Сколько стоит ваш лук? Бәріне сәлем. Мой лук астынан сын, тапочки, тапочки. Иә, Не знаю, біреудікі тауып алдым. тегін алды. Носки үйде жатты, бір 500 теңге жатып шығар. Мынау где-то 7000 тұрады. Үстімдегі 17 тұрады. Мынау Найктан алдым, прикинь. 20 мың тұрады. Сосын Қалтасынан не шығарып жатыр? көрсетуге бола ма? А? Мына нәрсе көрсетуге бола ма? Телефон. Обойын қараңыздар, достар. Бұл не мағына береді? Бұл мына жердегі кім деп ойлайсыздар? Кім? Алия. Міне Гуччи. Ел. Алло дедім де, қоңырауды құлағыма тақадым. Не айттың, ау? Бізде общагада cooking. Алдымен қазанға май құйып қоясыз, турап қоясыздар. Кеттік. Ой. Бізде қазір Гуччи бізге қандай тамақ істеп беріп жатсың сен? Макароны по-флотски деген тамақ. Кезекті біздің шығарылымда Гуччи. Не? Сколько стоит ваш лук? Домашний лук сияқты былай қарасақ. Иә, домашний лук. Бүгінде пижама сатып алып көрмегенмін. Осы жылы студент боламын ғой, общагада тұрамын ғой деп пижама сатып алдым. Он бүтін міне 12 000 теңге тұрады. Комплект болған, үстін кимеймін. Футболка. Үстірткен. Бұл қанша тұрады десем болады десе. Е, сен бағаны придумать етпесей. Білмеймін қанша тұратынын. Браслет. Өзім жасап алғанмын. Кардиган пиношкадан деген теңге тұратын шығар. Іш киім 2,5 теңге тұрады. Белый носки 600 теңге тұратын шығар. Бұл енді бесценный жүзік, потому что бұл менің папамның апасының Әкесінің жүзігі. туысының көршісі әке. Қостанайлықтар осыдан кейін әзіл айтқызамын. Чехолын іздеп бердің ғой. Чехолында. Телефонын қараңыздар, еще телефоны тура менікіндей. Дәурек. Ну, мақұл. 100 доллар, 100 доллар. Чехол Пиндуодуодан келген. Пиндуодуодан. Достар, өздеріңіз байқап тұрғандай, менің достарым барлығы Пиндуодуода қолданады. Кеттік. Біз қазір басқаларын барып сұрап келейік. Сабинаға, Сабинаға. Бізде қыздардың комнатасына келсек қайтадан, бұлар уже мынандай күшті атмосфера бұлардың комнаталарында, еще боянып жатыр екен. Рубрика болып жатыр: «Сколько стоит ваш лук?» Кәдімгі айтайын ба, не бәрін? Кәдімгі. Ну, енді айтасың. Мына носки уже асты қап қара, білмеймін, короче, 2К-дан баяғыда еще алған, бір екі Біз бәріміз 500 теңге дедік қой киім. 2000 бірдеме ғой. Мына шалбар тұрды 14 000, американка 8000 бірдеме тұрды. Цепочка. А, цепочкам бар екен ғой. Цепочка. Саншайннан киіп жүретін едім, бұл менде, короче, сынып қалды. Мадина, сіздің Сколько стоит? лукыңыз? Дорого, богато. Ойба. Ладно. Реально, по факту мынау біреудікі. Біздің комнатаға Жанарыс келді. Қазір бізде get ready, бірінші макияж жасаймыз. Макияж жасалып тұр, бірақ мынаны все равно жасаймыз. Бізде еще кімнің косметикасымен десеңіздер, бұл Сабинің косметикасы, иә. Онда еще Мазин боянып жатыр. Сендер армандап, тамсанып көріп жүрген Алия блогер болатын да. Мен универде шашын тартамын ғой бүйтіп алып. Влог па? Иә, влог. Сен мен Сізге бір бар екен ғой, комнатаңызға. прикинь. Конечно, Өзім сендер табамын. барлықтарың А, жоқ, барсың. ең басында таныс емеспіз. Ютуб каналында бар болған. Достар. Бізде қазір lunch time. Обед, короче. Өзінікін. Суши жеп жатырмыз, сок. Да, да. И міне тамақ. Бір стаканнан іше беріңдерші. Короче, бұл тамақты бізде Гуччи дайындады. Молодец. Сокпен, тамақпен бізге ас болсын, достар. Жаңарыс бір кружкадан іше береді. Все, болдым мен. Киініп алдым қайтадан, тамақ ішіп сөйтіп алдық. И қыздар киініп жатыр қазір. Сөйтіп барлығымыз шығатын боламыз. Все, осымен комнаталармен қоштасам. Аля кетті. Десеміз ғой, давай деп тұрды. Қош, Аля. Міне, қуып шығып жатыр. Ура! Қыздар, қонақжайлықтарына рахмет. Ужас. Мынау кел. Вау! Влог. Привет. Біздің ММФ. Чем меня убрал? Қазір бізде уже дайындық басталып кетті. Бетімізге сурет саламыз. Біздің плакаттарды көрсетейін. Мындай плакат. Сосын міне ММФ. Сосын тағы да осындай плакат, күшті күшті. Біздің ММФ-тегі әрібіміздің F әрібі. Алияның тіпті бойынан ұзын ғой. Қоя алмай. Жаным. Ақ, жай, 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 жай. Бірдей ма, қараш? А, привет. Всегда выше, привет, всегда выше. Привет, выше тұр екен. Нормально? Күшті. Коронаны салып жатыр Тоха. Стористарға контент. Біздің бетімізде осындай коронаның и ММФ деген жазулар. Кәнсе, көрсет. Что тұр? Мына жақта. Қарашы, штука. Қазір. Дима. Адасхат, екі ауыз сөздерін. Дайындық Дайындық. нашар болып жатыр. Нашар? 1,5 сағат өтті, ешкім жоқ. Қайда? Не ма, блог па, блог Иә, па? Блог. Алияның подписчиктері, қайтыңдаршы үйлеріне. Кетші бар, иә. Беріңдер. Мына мағынасын түсіндіріп кетейік. Мы не животные, мы короли. Короли. Қызыл АСФ, мынау филфак, филфак, мынау истфак, мынау ФТФ, фен, фита, мынау қайсы? Ф, ал мынау ФЖИП. ММФ пен эконом жоқ. Помните? Күшті, өте мағыналы екен мынау. Жаңағы слышно? Ал, давай. Не келді? Распаковка. Менің киімім қайда келді? Unpacking. Unpacking. Қараңдар, достар, коронаны коробкаға салып қойыпты. Короче, мына жақта корольдің киімі. Қазір киімін киеді. Маман намазин келіп тастайды. Киініп тұрмын ғой ана. Ана жақта киініп тұрмын ғой, короче, ше. И бұл ішіне футболка киетінін білмеймін ғой мен. Футболка шешіп тастағанмын. Аяғы көрініп тұр. Мынау күшті болады. Барабан ұстап ал сен осылай. Има, күшті болды ғой. Бибіжан киіп жатыр. У, күшті болады. Мына Нұра кет. И осылай болып тұрады. Мұнда біздің әріптерді қарасаңыздаршы. М, М, Ф. Има, ана бойларын қарасаңдар. Мынаның бойлары енді, қараңыздар. Өте тұршы. Бойымыз. Қысқа, иә. Біздің кейбір ұлдарымыз ғой мынау. Короче, әріптердің малыштары ғой, балалары. Мынау үлкен, мынау кішкентай. Үлкен, кішкентай. Еще тут короны, неше түрлі тола. Барлығын қолмен жасаған, короче, қандай күшті. Өйстіп басымызға киеміз. Кел, Мадина. Біз корона тағып алдық. Мә. Қазір Улкаға барамыз. Еще мынандай заттар алып алдық. Ұрамыз. Иә. Ұрамыз бүгін. Мә, базар жоқ. Еще барабан бар бізде. Мен подписчиктері Алияның видеосында болу мен үшін өте үлкен бақыт деді. Қараңдар, ема арттағы. Асықпай кіріңдерші. Біз уже шығуға дайындалып жатырмыз. Қараңдар, Әсетті. Всем привет. Жүргіздер емес болды. Все, бізде қазір скоро басталады, достар. Шығамыз. Бізде, короче, басталып кетті. И капец. Деген капец. Ену потологын қойып жатыр. Иә, иә, иә. Достар, короче, маған қолдауға Мерей келді. Қазір біздің Енудың несін көреді и біздің биді көреді. Келесі флешмоб, достар. FDF бар. Speech to the progress toward keepers, the sun slappers, the self, the harmony ushers, ready for the day. Let's be nice. Влог жалғасады. Және бізде Дани. Қазір бізде результаттарын айтады. Білейік. Кім лучший Өте факультет? белсендісіздер, оны білеміз. Ал былай екен деген сияқты қарап жүрміз деген ойдамыз. Ақпараттық технология факультеті. Парахатова Гүлниса. Комитеті номинациясына ие болған үшін Көлік энергетика факультеті. Механика математика. Осы кеңейтілген үлкен жиналысқа қатыса Біз қазір енді қайтатын боламыз. Общагаға келіп, заттардың барлығын қойдық. Ал енді болса, қазір түсіп, тамақ ішуге барамыз.